Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көне ғасыр қонақтары. Мақсаты фантастикалық әңгіме оқу, етістіктің өткен шақ формасымен танысу. Ребята, тема сегодняшнего урока – гости древнего века. Сегодня прочитаем фантастический рассказ и познакомимся с прошедшим времени глаголом. Бүгінгі өтетін жаңа сөздері ғасыр – это век, саз – глина, таңғалу – это удивляться. Қайталаймыз. Ғасыр, саз, таңғалу. Жақсы, жаңа сөздерді дәптерге жазып аламыз. Келесі суретке мұқият қараймыз және мәтінді болжап көр. На прошлом уроке, ребята, мы с вами читали текст про волшебный ковер. Сейчас давайте попробуем предугадать, как же закончилась история. Ол үшін суретке қараймыз. Енді екінші тапсырманы түсініп оқиық. Давайте прочитаем вместе, ребята. Сұлтан мен Әсет сиқырлы кілемге отырды да тауға қарай ұшты. Біраз уақыттан соң Сұлтан мен Әсет ерекше әдемі қалаға ұшып келді. Кілем үлкен сарайдың қасына қонды. Сарайдың сырты қымбат тастармен безендірілген. Қала өте әдемі. Балалар қатты таңғалды. Бұл Сұғанақ деген қала, қазақ еліне келдіңдер, дейді өтіп бара жатқан наубайшы. Сұлтан мен Әсет қаланы аралайды. Сарайлардың, ескерткіштердің алдында суретке түседі. Біраздан кейін балалар бір кесененің қасына келді. Оның кірпіштері жаңа қаланыпты. Кірпіштерінің арасындағы саз әлі дымқыл екен. Сұлтан мен Әсет ескерткіш тақтаны оқыды. Онда 1801 жыл деп жазылған. Балалар енді түсінді. Олар көне замандағы қалаға келіп қоныпты. Балалар, мәтінді тағы бір рет оқимыз. Аудармасымен бірге. Және үшінші тапсырма сұрақтарға жауап береміз. В этом задании вам нужно устно ответить на вопросы по тексту. Мысалы, бірінші, балалар қай елге келді? В какую страну прилетели ребята? Екінші, балалар қай жерлерде суретке түсті? Где фотографировались ребята? Үшінші, көне ғасырға келгенін балалар қалай түсінді? Как ребята поняли, что попали в древний век? Төртінші, әңгімеде шын оқиға баяндалған ба? Правдивая ли это история? Ауызша жауап береміз. Келесі назар аудар, то есть обратите внимание. Егер әңгімеде шынайы оқиға баяндалмаса, оны фантастикалық әңгіме деп атаймыз. Ребята, если история не соответствует действительности, то она называется фантастической. Яғни, біз оқыған мәтін фантастикалық әңгіме екен. Жақсы, келесі есте сақта, яғни грамматика. Чтобы образовать глагол в прошедшем времени, в казахском языке мы к глаголам добавляем суффиксы либо «ып», «эп», либо «п». Потом идут личные окончания. Мысалы, возьмем слово «жазу», то есть «писать». Это неопределенная форма. Чтобы образовать его в прошедшем времени, нам нужно будет отбросить суффикс «у». И остается основа глагола «жаз». К нему мы добавляем соответствующий суффикс «ып», потому что «жаз» твердое, поэтому к нему добавляем твердый суффикс «ып». «Жазып», потом идут личное окончание «т», третьего лица. То есть означает либо «она», либо «он». «Жазыпты» — это значит «оказывается, она написала». То есть суффикс «ып» означает действие в давно прошедшем времени. То есть, оказывается, она давно написала. Дальше слово «келю». Это неопределенная форма. Отбрасываем суффикс «у». Основа глагола «кель». К нему добавляем суффикс «эп» мягкое, так как слово «кель» мягкое. Потом соответствующее личное окончание. То есть, тоже третье лицо будет «т». «Келіпті» означает «оказывается, он пришел».
то есть суффикс «ып», «п» означает «оказывается», то есть давно прошедшее действие. Второй способ образования прошедшего времени глагола – это прибавление суффиксов «д», «т». Здесь мы берем основу глагола, то есть основа глагола без суффикса «у» – это «жаз». «Жазды» – написала. «Келді» – пришел. «Айтты» – сказал. И «кетті» – ушел. Вы видите, эти суффиксы добавляются к основам глагола. «ТТ» мы добавляем, если слова заканчиваются на глухие согласные. В остальных случаях идет суффиксы «д» либо мягкое «д». Ребята, еще раз посмотрите правила и ознакомьтесь. Келесі 5-ші тапсырма ережеге сүйеніп жаз. В этом задании вам нужно будет глаголы образовать в прошедшем времени. Мысалы, балалар тауға қарай ұшу, ребята в сторону горы летать. То есть ушу мы должны образовать в давно прошедшем времени и в прошедшем времени. Мысалы, для этого у нас слово «ушу» мы отбрасываем суффикс «у» и образуем основу глагола. Основа глагола у нас «уш». Теперь балалар тауға қарай ұшты. То есть сразу добавляем суффикс «т». Ребята полетели в сторону горы. Второй способ. Балалар тауға қарай ұшыпты. То есть здесь у нас идет после основы глагола суффикс «ып», потом личное окончание третьего лица «т». Здесь балалар тауға қарай ұшыпты означает оказывается, ребята полетели в сторону горы. Вам нужно будет остальные предложения таким способом образовать в прошедшем времени. Енді сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.